Сәлеметсіздер ме? 4-ші сынып білім алушылары. Бүгін бізде қазақ тілі сабағы, 4-ші бөлім мамандықтар әлемі. Сабағымыздың тақырыбы эколог деген кім? Біріккен сөздер. Сабақ мақсаттары: күрделі сөздердің түрлерін ажырата алу, каллиграфиялық нормаларды сақтау, жазу техникасын жетілдіру. Күтілетін нәтижелер: тақырыпқа байланысты сұхбатты оқып, диалог жүргізу арқылы мамандық, қажетті кәсіп, эколог туралы өз ойларыңды ортаға саласыңдар. Барлық оқушылар орындай алады. Күрделі сөздердің түрлерін ажырата алады. Көпшілігі орындай алады. Біріккен сөздердің жасалу жолын айқындап, сөйлем ішіне таба алады. Кейбір оқушылар орындай алады. Біріккен сөздердің құрылымын сызба арқылы дәлелдеп, эколог кәсібіне қажетті дағдыларды ажырата алады. Бағалау критерийлері: дерек көздерімен жұмыс жасайды, біріккен сөздерді сөз құрамынан талдайды, біріккен сөздердің ережесімен танысады, біріккен сөздерді қатыстыра отырып сөйлем құрап жазады, эколог сөзінің мағынасын ашады. Балалар, жаңа сабақты бастамас бұрын өткен сабағымызды есімізге түсірейік. Балалар, өткен сабақтың тақырыбы күннің көзіндей бейнеленген екен. Олай болса, күннің көзін торлаған бұлттарды ашу арқылы өткен сабағымызды есімізге түсірейік. Екі сөз бірігіп, бір ғана мағынаны білдірді. Бір ғана сұраққа жауап береді. Өздігінен сөз тіркесі бола алмайды, сөз тіркесінің сыңары ғана бола алады. Мысалы, ата-ана, Қызылорда, 21, бір беткей. Балалар, бұл қандай сөздер? Жарайсыңдар балалар. Күрделі сөздер. Олай болса, жаңа сабағымызды бастайық. Жаңа сабақты сиқырлы сандық ойынын ойнау арқылы бастаймыз. Балалар, мына жердегі берілген суреттерге назар аударыңдар. Енді осы суреттерді біріктіріп айтып көрейікші. Бірінші суретте айдың және гүлдің суреті бейнеленген екен. Біріктіріп оқысақ қандай сөз шығады? Жарайсыңдар балалар, ай гүл. Адамның есімі шықты. Екінші суретте тас және бақаның суреті бейнеленген. Екеуін біріктіріп оқысақ қандай сөз шығады? Тас бақа. Тамаша. Үшінші суретте ит және мұрынның бейнесі келтірілген екен. Енді екеуін біріктіріп көрейікші. Жарайсыңдар балалар, ит мұрын сөзі шықты. Соңғы суретте қара және торғайдың суреттері бейнеленген. Екеуін біріктіріп оқысақ қандай сөз шығады? Қара торғай. Тамаша балалар, енді сандығымыздағы ережемен танысайық. Екі не одан да көп түбірден құралған сөздерді біріккен сөздер деп атайды. Олар бірігіп жазылады. Демек, біздің бүгінгі тақырыбымыз балалар біріккен сөздер. Олай болса, оқулығымызды ашайық. Бірінші тапсырмаға назар аударыңдар. Балалардың экологпен сұхбатын оқып көрейік. Сұхбат бойынша эколог мамандығын қалай түсіндің? Мәтіннен қарамен жазылған сөздерді теріп көр. Жазылған сөздерді сөз құрамына талда. Әр сөз неше түбірден құралған? Балалар, ендеше мәтіннен қарамен жазылған сөздерді табайық. Ендеше жауаптарыңды тексерейік. Қанекей бәріміз? Жарайсыңдар балалар. Бағдәулет, Ақмарал, Бозторғай, Нұрдәулет, Нұрқанат, Гүлбану. Балалар, бұл сөздер неліктен қарамен жазылып тұр? Тамаша, бұл сөздер екі түбірден құралып, бір ғана сұраққа жауап беріп тұр. Демек, біріккен сөздер болып тұр. Сондықтан мәтінде қарамен жазылған екен. Жарайсыңдар балалар. Енді эколог деген кім? Оның атқаратын міндеттеріне тоқталайық. Жалпы, эколог мамандығы 21-ші ғасырға қажетті мамандық. Экология термині ерте 1866 жылы пайда болған. Атмосфераға зиянды тастамалардың өсуі экология мәселелерін болашақ ғаламдық әлемде бірінші орынға қояды. Балалар, экологтың міндеттері қандай болады екен? Сол туралы ойланып көрейікші.
Жарайсыңдар балалар, ендеше олардың атқаратын міндеттеріне тоқталайық. Олардың бірінші міндеті – сеніп тапсырылған аймақтың ластану деңгейін талдау. Аймақтағы экологиялық ахуал туралы болжам жасау, улы қалдықтардың кәдеге жаратылуын бақылау, ядролық және зымырандық сынақ аймақтарын зерттеу. Жарайсыңдар балалар, экологтың міндетін және эколог мамандығының атқаратын қызметтерін білдік. Олай болса, оқулықтағы екінші тапсырмаға назар аударыңдар. Бәріміз өтірік өлеңді оқиық. Өтірік өлеңді оқып болса, сіздерге уақыт беріледі. Осы уақыт аралығында өтірік өлеңнің ішінен біріккен сөздерді табасыңдар. Қанекей балалар, біріккен сөздерді атап көрейік. Су жылан, тас бақа, сексеуіл, тас кене. Балалар, жарайсыңдар, бұлардың барлығы біріккен сөздер екен. Енді сексеуіл неліктен қызыл кітапқа енгізілген? Осының білу мақсатында керек дерек айдарына тоқталайық. Сексеуіл діңі мен бұтақтары бұраң-бұраң болып келетін, құмды жерлерде өсетін, шөлге төзімді, морт сынатын жапырақсыз, қатты ағаш тұқымды сөсімдік. Қазақстанда ақ сексеуіл, қара сексеуіл және зайсан сексеуіл өседі. Оның азаюының себептері мұнай кен орнын игеру, мал жаю, отынға пайдалану. Балалар, сондықтан сексеуіл ағашы қызыл кітапқа енгізілген екен. Балалар, бәріміз оқулықтағы үшінші тапсырмаға назар аударайық. Бұл жерде біріккен сөздер берілген. Осы сөздерді қатыстыра отырып, сөйлем құрап жазамыз және оны талдап көреміз. Мен алакөл сөзін алдым. Алакөл сөзі біріккен сөз, ала және көл деген түбірлерден құралған. Алакөл көлі Қазақстанның оңтүстік шығысында орналасқан. Енді дәлелдейміз. Алакөл біріккен сөз үйткені, екі түбірден құралғанымен бір ғана мағынаны білдіреді, бір ғана сұраққа жауап береді. Не алакөл? Тамаша балалар, осы секілді қалған сөздерге өзіміз сөйлем құрап көрелік. Төртінші тапсырма. Суретке назар аударыңдар. Суретті диалог жасап, сыныптасымен оқып көрейік. Балалар, енді суретке назар аударса, бұл жердегі Ержанның жасап отырған әрекеттері дұрыс па? Сен Ержанның орнында болсаң не істер едің? Мәтінде біріккен сөздер кездесті ме? Порталасы мен демалыс мәдениетіне диалог құрастырып көр. Балалар, дұрыс айтасыңдар, Ержанның жасап отырған әрекеті дұрыс емес. Әр оқушы өзінің жан-жағындағы қоршаған ортасына жауап беру керек. Қоқысты қоқыс жәшігіне тастау керек екен. Жарайсыңдар балалар. Енді осы жерден біріккен сөздерді кездестірдің бе? Дұрыс айтасыңдар балалар. Адамның есімі біріккен сөзді беріп тұр екен. Ер және жан. Екі түбірден құралып, бір ғана сұраққа жауап беріп тұр. Ер жан. Кім деген сұраққа жауап береді, балалар? Тамаша. Олай болса, біріккен сөздер туралы білімімізді қорытындылай келе, бүгінгі сабақтың үй тапсырмасына назар аударыңдар. Мен эколог бола аламын ба деген сұраққа жауапты тест тапсырмалар орындау арқылы ала аласың. Сұраққа иә, кейде немесе жоқ деп жауап беріп, ұпай санын есептеп, эколог мамандығына жарайсың ба немесе әлі де талпыныс керек пе, сол туралы білсең болады. Балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.